Ал Павлодар облысында атана қамқорлығынан айрылған жастар жергілікті билікке шағым айтты. Өйткені үй кезегі баяу жылжайды. Жетімдерге тиесілі баспананы ондаған жылдар бойы күтіп жүргендер бар. Күрмеулі мәселе өңірде қалай шешімін таппақ? Әріптесім Ақмарал Есімханымадан білейік. 24 жастағы Анастасия Переварованың пәтер кезегінде тұрғанына 10 жылдан асқан. Өзі отбасы үлгісіндегі балалар үйінде тәрбиеленген. Қазір жатақхананың 13 шаршы метр ғана болатын бөлмесін жалдап тұруға мәжбүр. Тапқан тайынғаны баспана жалдауға ғана жетеді. Многие дети сироты, им просто негде прописаться. Жетім балаларға тұрғылықты жері бойынша тіркелуге мүмкіндік жоқ. Біз 27 жасқа дейін жастар үйінде тіркелеміз. Ал осы жастан асып пәтерлі болмаса күніміз қиындайды. 27 жасқа дейін баспаналы болуымыз керек. Бірақ кезек жылжымай жатыр. Ақпаратты жаңартып отырамыз, әзірге нәтиже жоқ. Барар жері басар тауы қалмаған азаматтардың жанайқайын тыңдаған жергілікті атқарушы билік мәселені шешудің жолдарын ұсынды. Олардың айтуынша жетімдерге пәтер жалдауға субсидия бөліп, тұрғын үй сертификаттарын беру қажет. Әрі бұл санаттағы азаматтарды ипотеканың бастапқы жарнасынан босату керек деген бастама да көтерілді. Бұл мәселелермен балалардың құқықтарын қорғау департаменті айналысқан еді. Мемлекеттік мекеме жабылып қалған соң жетім балаларды қолдау жағы ақсап қалғаны рас. Мәселені жан-жақты зерттегелі үкіметтік емес ұйым құру керек деп шештік. Бүгінде жергілікті органдар бірлестік ашуға көмектесуге әзір. Мәселенің мәнісін түсіну үшін кешенді зерттеу жүргізілмек. Арнайы жол картасы шеңберінде әлеуметтік сағатқа жататындардың тізімі жасалады. Кешенді жоспар аясында коммуналдық меншіктегі пәтерлер тексеріліп, бос баспаналар кезектегі азаматтарға берілмек. Согласно закону жилищных отношений, тұрғын үй қатынастары туралы заңға сәйкес мүгедектер, Ұлы Отан соғысының қатысушылары, көпбалалы отбасылар мен ата-ана қамқорлығынан айырылған азаматтар кезек бойынша пәтер алады. Қолданысқа берілетін үйдегі пәтерлердің 20% осы санат азаматтарға берілуі тиіс. Бар үміт алдағы 2 жылда қолданысқа берілетін баспаналарда. Бүгінде облыс орталығындағы Сарыарқа және Достық шағын аудандарында тұрғын үй құрылысы қызу. Дегенмен жыл соңына дейін бірде-бір әлеуметтік пәтер қолданысқа берілмейді. Айта кетейік, баспана кезегінде 15 мыңнан астам павлодарлық тұр. Олардың 2500-ке жуығы ата-анасының қамқорлығынан айырылғандар. Биылғы жылы небары 27 бала баспаналы болды. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар.